Өңірдегі өзекті жаңалықтардан бастайық. Топан судан ең қатты зардап шегетін Қарағанды облысында 180-ге жуық ауыл тасқынға төтеп бере алмауы мүмкін. Өңірде биыл мөлшерден тыс жауған қар күрт ерсе, су қоймаларға жақын тұратын 25 мыңға жуық халық зардап шегеді дейді құтқарушылар. Мәселенің мән-жайын тілшіміз тарқатсын. Байқадам ауылы тұрғындарынан қыс басталғалы бері маза кеткен қалын қар басқан елді мекен жұрты биыл тасқын суы үй жайымызды толықтай шайып әкететін түрі бар деп қорқып отыр. Сондықтан көктемге қамданған халық жанталасы баулаларын қардан өз күштерімен тазартып жатыр екен. Біз өзіміз 70-ке 2 жылғады, 68-деміз. Кемпір екеміздің түріміз мынау. Мына жерде қардың түгелін түні бойы ойып, өзіміз түні бойы кейде болмай есіктер ашылмай шарбақтан секіретін күндеріміз де болады. Халықта қорқуға негіз жоқ емес, өйткені онсыз да қалың қардан көз ашпаған Қарағанды өңіріндегі су қоймаларының жағдайы мәз емес. Төтенше жағдайлар қызметкерлері биыл 172 елді мекен тасқын суына төтеп бере алмауы мүмкін деген жорамалда жасап қойған. Қардың деңгейі әрине жоғары деп айтамыз, бірақ өткен жылға қарағанда аздау болып табылып тұр. Жердің тоңы қатқан жоқ. Өңірдегі 228 су қоймасының 70% күрделі жөндеуді қажет етеді, ал 49 бөгет үлкен қауіп төндіріп тұр екен. Табиғи ресурстар басқармасының өкілдері ауылдарға жақын орналасқан су қоймалары қар күрт ерісе тасқын суына шыдас бермей жарылуы ықтимал дейді. Апаттық жағдай туындауы мүмкін. Оның бәрі жаңағы қардың еруіне байланысты. Егер бір мезгілде бәрі еріп жауын шашын болатын болса, әрине қандай жағдайда болса да су қойма ол апат жаңағы қауіп тудыруы мүмкін. Су басу қаупі әсіресе қай аудандарға төніп тұрғанын қазір ешкім дөп басып айта алмайды. Төтенше жағдайлар қызметкерлері тасқын судың болуы табиғи құбылыстарға байланысты дейді. Бірақ су келе қалса құтқарушылар адамдарды қауіпсіз жерге көшіретін 3000-нан астам арнайы техника әзір тұр дейді. Оның үстіне 2000 тоннаға жуық жанар жағар май да сатып алынған екен. Мирамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.